Хей, барлықтарыңызға сәлем достар. Сіздермен бірге қазақша викторина арнасы. Бүгінгі видеода сіздер эмоджи арқылы фильмдарды табатын боласыздар. Және де әр сұраққа 10 секунд және 15 сұрақ жасырылады. Әр тапқан балдарыңызға 10 бал болып қосылады. Ал басталмастан бұрын видеоға міндетті түрде лайк басып, арнаға тіркеліп, қоңыраушаны шертіп, мені қолдап кетіңіздер. Ақылдылар санын тезірек 1000-ға жеткізейік. Ал енді дайын болсаңыздар, біз бастаймыз. Бірінші сұрақ: сен бұл мультфильмді білесің бе? Әрине, жауабы Ой жұмбақ мультфильмі. Екінші сұрақ: бұл фильмді біз бәріміз қысқа таман көреміз. Жаңа жылдық фильмдардың бірі болып саналады. Жауабы Один дома фильмі. Үшінші сұрақ: бұл егеуқұйрық әрқашанда тамақ пісіріп жүреді. Әрине, білесің бе? Жауабы Рататуй мультфильмі. Төртінші сұрақ: Рататуйде осы егеуқұйрықтың аты қандай? Бірінші Рататуй, екінші Реми және үшінші Лингвини. Ал жауабы Реми. Келесі сұрақ: осы егеуқұйрық қай стаканда жасырылған? А, Б және С. Жауабы А стаканында жасырылған. Алтыншы сұрақ: сен бұл балықты білесің бе? Жауабы Немоны табу мультфильмі. Жетінші сұрақ: Дорға Немоны табуға көмек беріңіз. Қалай оған барса болады? Әрине, осылайша Немоны табуға болады. Сегізінші сұрақ: бәріміз бұл фильмді көрген болатынбыз. Жауабы Крик фильмі. Тоғызыншы сұрақ: әрине, бұл фильм өте қорқынышты фильмдардың бірі. Жауабы Ано фильмі. Оныншы сұрақ: бұл сұрақ өте керемет. Таба аласың ба? Ал жауабы Титаник фильмі. Келесі сұрақ: Он төртінші сұрақ: қыз бен ақ қаланың арасында қандай байланыс бар? Сен бұл мультфильмді білесің бе? Ал жауабы Мұзды өлке мультфильмі. Келесі 15-ші сұрақ: Гринчті тап ойыны. Гринч қай жерде жасырылған? Жауабы
Ал достар, осылайша қазақша викторина арнасында 15-тен астам сұрақ жасырылды. Сіздер қаншауына дұрыс жауап бердіңіздер, соны комментарийге қалдыра кетіңіздер, және қанша балл алғандарыңызды да айта кетіңіздер. Және де видеоға лайк басып, арнаға тіркеліп, қоңыраужаны шертуді ұмытпаңыздар. Ақылдылар санын тезірек 1000-ға жеткізейік. Ал сіздермен бірге болған қазақша викторина арнасы келесі кездескенше аман сау болыңыздар.